Восход жастары ядролық сынаққа қарсымыз. Тамыз халықаралық ядролық сынақтарға қарсы күн болып есептелінеді. Біз яғни қалаймыз атом бомбасы жарылмаған, оның орнына қарапайым халыққа беріп жағдайын түзетуге болады. Қазіргі заманда ешқандай ұрыс-керіссіз бәрін шешуге болады деп ойлаймын. Адамдар мысалы қанша қара халық осыдан қайтыс болып жатыр. Біз сол суретті осы бейнелеміз келді. Жалпы бүгін бізде атом, яғни ядролық қару-жарақтар жайлы тренинг өткіздім. Өз басым атом бомбасына түбегейлі қарсымын. Себебі барлық ел бейбітшілікте бақытты болып өмір сүру керек. Бұл әлем адамдардың бақытты болып өмір сүруі үшін қажет.